Сіздерге рахмет. Беш бес мың лира? Сен әзілдеп тұрсың ба? Әлде мені мазақ етіп тұрсың ба? Немене, сен бай емес пе едің? Бай екенің көрініп тұр ғой. Маған ақша бер. Ақша бер, әйтпесе полицияға барамын. Жақындама маған. Әйтпесе өз есімді осы пышақпен осып жіберем. Жарайт, жарайт, жіберші мені, өтінем. Жарайт, мені жібере салшы. Біріншіден, сен мені бопсалай алмайсың. Өйткені мен ештеңені жасырып жүргем жол. Ал мына жазбаларды кімге апарсаң да өзің біл. Жарайт, жарайт, тиіспе маған, өтінем. Берген. Жарайт, жарайт, өтінем, тимеш маған, өтінем. Олай етпе, олай етпеші, өтінем. Кет менің үйімнен. Тым болмаса жейтін бірдеңе берші. Менің барар жер басар тауым жоқ, өтінем. Менің қарным қатташты, барар жерім жоқ. Өтінем, тым болмаса жейтін бірдеңе берші. Өтінемін, жейтін бірдеңе берші деймін. Өтінем. Әтеш. Қалай, жемреден бір хабар бар ма? Бірдеңе таптыңдар ма? Жоқ, тапқан жоқпыз. Бүгін Мехмет әмір келді. Оған бәрін айтып бердім. Іздеу жұмыстарын ертең жалғастырамыз. Ертең жалғастырамыз. Жақсы. Егер бір жаңалық болса, бірдеңе таба алсаңдар, маған хабар беріңдер. Жақсы. Қош келдің, Өмер. Қош болдық. Мен Эвсонның жауыр бола бастаған естідім. Жемірені әлі табылмадық. Сосын хабарлық қойын деген. Соға кеткен тағы бір себебін сен үшін алаңдадым. Дұрыс дегенсің, үйге кір. Үйдің жанына күзет қоймасаң болды. Фигін әпке жетін бірдің әзірлеп жатқан еді, көріп берейін. Сен отыра бер. Жарайды, жарайды. Әпке, Өмер келді, оған да бір тәрелке тамақ берейік. Мына жер бір түрлі суық қой. Бахар, мен көмір алмақ болғанмын. Ертең алуға тырысам. Газ да бітіп қапты. Бәрі жақсы ма? Газ таусылып қалды, Бахар. Мен мүлдем тамақ пісіріп үлгермедім. Ет сатып алатын ақшамда жоқ, тіпті көмірді ала алмай отырмын. Ештеңе істей алар емеспін, Бахар. Қолымнан ештеңе де келмей. Ештеңе. Әпке, бұл не сөз тағы? Уайымдама. Бір мәнісі болар. Бахар, қалай бір мәнісі болады. Ертең жарықты сөндіріп тастайды, хабарландыру жасады. Жұмыста табалар емеспін. Енді не істесем екен? Саған масыл болдым ғой әбден. Әпке, неге олай дейсің? Солай деуге бола ма екен? Кәмпит жасауытта қойдым, Бахар. Ол жерден 20 лира берді. Болды, басқа тапсыр жоқ. Сенің жағдайыңды түсінікті. Әкеңнен ақша алмайсың. Сенің де жұмысың жоқ. Қашанғы маған шыдап жүрмексің? Ертең сен де менің үйімнен кет дейсің. Үйімнен кет деп айтасың. Мен не істеймін? О, не дегенің, Фиген әпке? Бұдан былай, мұндай сөзді естімейтін болайын. Ол қиындықтан да бірге өтеміз. Түрмеде жатқанда көрмегенді көрдің емес пе? Ұмытып қалдың ба?
бәрі жақсы болады. Менің де өз өмірімді ретке келтіретін уақытым болды. Атеш екеуміздің қарым қатынасымыз реттелетін түрі жоқ. Одан күдерімді сездім. Жақын күндері онымен ажырасам. Бахар, сенім түсінбе. Бұл өте маңызды қадам ғой. Мен ойландым, әпке. Ең дұрысы осы. Ол екеумізде енді өз жолымызды табуымыз керек. Жарайды. Сен ірімшік алып шық, мен зәйтін алып шығайын. Бәрінен де жеңіл тамақ жеген дұрыс қой. Солай қой. Өзіңді өзің жұбатып тұрсың қой. Қонағымызды ұзақ күтірмейік. Жарайды. Бұлда бітті. Жерденде қуып жібересің бе? Қумаш, мені өтінем. Мен өтірік айтпаймын. Шынымен де баратын жерім жоқ. Менің қарныма шейін болмағанда тамақ берші. Есікті жаппашы, өтінем. Алла разығы үшін жейтін бірдеңе берші. Өтінемін. Өтінемін. Менің барар жерім жоқ. Қарным аш. Тамақ берші. Қарным аш. Өтінемін. Қарның тойған соң бірден кетесің. Кір. Тоңазытқышта бәрі бар. Жей беруіңе болады. Рахмет. Шалып боласың. Жақсы. Газ таусылып қалған екен. Мұны жаңа ғана байқадық. Шайда жоқ, сондықтан құрғақта жеуіңе тура келеді. Ештеңе етпейді, еш қиындығы жоқ. Мен ірімшік пен зәйтінді жақсы көрем. Өте дәмді ірімшік екен. Тамаша. Ой, Аллай. Кешірім сұраймын. Жоқ, жоқ, ештеңе етпейді, сау болыңыз. Қазір тұмаудың кезі ғой, бәрі ауырады. Күтініп жүргеніңіз дұрыс. Бізде газ жоқ, көмір алу керек еді. Оны да ертеңге қалдырдық. Мен майлы қалып келейін. Ол не деп бітті? Менің бетіме тағы да түшкіре ме? Сондықтан да майлы қалып келмек қой. Жақсылап тұрды түшкірді ғой. Құлап қала жаздадым. Түріне қарасаң олай айта алмайсың. Шын ашақтай ғана келіншек. Бахан, мені дұрыс түсінбей қалма. Бірақ мен сендерге көмектесем деймін. Бүгін қазір ашық тұрған дүкендер бар шығар. Газ колонкасын алып берейін. Пайдаланыңдар. Не айтасың? Ондайды естігім келмейді. Жер айданда.
алып берем деп қоймасам, табамен салып болатын шығарсын. Жарайды, үндемеймін. Тамақ ішейік. Евсон. Евсон. Дәргер, менің әйелім жоқ қой. Әйелім қайда кеткен? Не деген естір ауысқан адамдар, дәрі айтқанда да шығар. Сол жерден қара. Арда? Евсон? Арда, мен қиналып кеттім. Жүрегім айнып жатыр. Қайда жүрсің өзің? Қайтеміз енді жаным, келгенше осы болды. Ішкі құрылысымның бәрі ақтарылғандай. Сен несіне келдің? Кешкі уақытта тәтем болса жақсы болар еді. Менің мына түрмен көргеніңді қаламаймын. Менің әйелім кез келген күйде әдемі. Мен қазір брокколиден жасалған салат сияқтымын. Мен келдім ғой жаным, бәрі орнына келеді. Жүр. Мәссаған, маған айу сатып алдың ба? Иә. Менің айуым бар ғой, сен де осындасың. Несіне алғызыл түсті айу сатып алдың? Сүйіктім бар, айуың сенің бөлмеңді одан бетер әдемі қып жібереді. Ақырын, абайла, тоқта. Тоқта. Жер бетінде ешбір әйелдің беті менің әйелімнің бетінде емес. Менің әйелімнің шашы дүниедегі ең әдемі шаш. Ғашық болғаннан қатты ғашықпын. Әрине, егер өткенімді ұмытып қалдым деп алдағаны болмаса. Кешірім сұраймын. Мен бәрі кетіп қалған екен деп ойладым. Және ешкім мені бұрынғыдай жақсы көрмейтіндей боп көрінді. Сондықтан тексерейін дедім. Сүйіктім. Сені жеп қоюға даярмын. Жағымсыз иіс шығам. Әкем қайда кетті өз? Әйтеуір аяғына тұра алмай құлап қалған шашпесе болғаны. Саған не болды? Алғаш ғашық болған жас өспірімдей ойға шомып кетіпсің ғой. Бір арамды ойлап тауып, сол ойымызды іске асыруға тырысып жатырмыз. Не деген жексұрын адамдар едік. Жас келген әйелдің үйін қалайда тартып алуды көздеп жүрміз. Синоптан маскүнем әкемізді шақырып алып, сол әйелге үйлендірмекпіз. Қалай ғана жер басып жүрекеміз. Не деген отбасымыз өз, а? Бір күн Алла жазамызды берер. Сонда жер бетінде біз сияқты адамдар азаяр еді. Ей, сен қарғыс айтпа. Саған не болған өз? Неге мұндай күйге түсіп жүрсің? Бүгін Арда мен Сұлтан маған неше түрлен айтып тастады. Бопсалаушы деп жатады. Жұртқа, қоқан-лоққа көрсеткен алаяқтар деді. Олар дұрыс айтады. Дұрыс емес деп айтуға болмайды, дұрыс айтады. Не десе о десін? Кеше ғана құрғымызға түсіп тұрған еді. Бізге таксиді садақа сияқты бере салды. Бар болған осы. Жоқ. Біздің маңдайымызға жазылған осы. Сен бізге бұдан құтылуға мүмкіндік беріп, ал біз соны пайдаланбағандай айтып тұрсың ғой. Қане-қане еңсеңді көтер, есіңді жи қане. Боза! Боза! Боза сатушы келді, ханым! Боза! Не дейілім бұл? Әке! Не істеп жатырсың? Не істеп жатым, боза сатушы боп тұрмын. Әлгі күлдей боп жайдаған әйел терезден қарасын дегенім ғой. Боза!
Боза сатушы келді. Міне, міне. Боза берейін бе, Фиген ханым. Кішкене қыша себесің, сонда дәмді болап шыға келеді. Боза. Таныш, таныш. Фиген, оның есі ауысыпты. Өзім боза сатушы деп елестетіп тұр. Сізге екі стакан берейін бе? Жүренді. Әй, бәр ғана, Зухал. Фиген әлгі кемпірден әлде қайда демі қой. Оған неге 5 миллион бермейді кен, сонда оған жақсылып қырындайтын едім. Е, жақсылап тұрып. Не деген жиркенішті адам едің, ә? Е, әкен жиркенішті ал. Әкешім, жүр үйге барайық. Ертең ғаниметтің үйе барамыз. Жақ. Мен онымен кездеспейм. Балкан, жәрдем ет, оны үйге кіргізейік. Не істесеңдер, оны істеңдер. Сендер мен әуреге түсіп қойтем. Жүр, әке, жүр. Жүр. Бар күшің мен мені сүйреудің қажет жоқ. Шық. Құлап қалма. Қане. Қайда кеткен. Құрғани, ойынсамшы. Ойынсаңшы. Сен не ғиындық көрсең де, өзіңнің жұмсақ мінезіңнен көресің ұтыш. Бірақ бұл, бұл жолы олай болмайды. Бұрынғылай қателік жасамас бұл. Ертең ең алдымен мұна қызды үйден қуып шығамын. Тіпті кім екенде беліксіз ұрлықшы ма, құдай білсін. Жоқ, атеш. Ашпа, жоқ, ашпа болмайды. Жоқ, жарым менің. Асыл жарым. Сені шеп қоюға даярмын. Өзің не қылған романтик аюсың? Менің саған деген махаббатым күннен күнге мына шар сияқты ұлғайып, күшейіп келеді. Мұнысы несі? Болатан ойын соқ бағын айналдырып жіберді. Мынау не? Мынау не қылған аю? Жарайды, қазір шығарып тастайын. Неге шығарып тастайсың, Алла Алла? Мен неге аяуларым мен гүлдерімнің ортасында отыра алмайды екенмін? Мен науқаспын ғой. Болмайды, тыйым салынған. Тыйымдарымды айта бергенді қой. Науқас адамдарға тыйым салуға бола ма екен? Менің ішім желге толып үрленіп кетті. Анда тиін, тура барабан сияқты. Екі таяқша беріңіз, барабанды ұрып ойнайын. Сізге көп жүру керек. Ортадан кейін адамның ішіне жел толады, газдар пайда болады. Сол газды шығару керек, сонда көмек тиеді. Бірге жүріңіздер, жақсы болады. Оны дегеніңіз, күйеуімнің көзінше газ шығар дегеніңіз, немене енді күйеуім отырғанда шығарамын ба? О, тоба. Немене енді мен шығарам бол газдарды? Маған ашуланып сөйлеме.
Басын жауқасында екен өзіңнің. Бүкіл отбасыларыңыз бен мені ақылымнан адастыратын болдыңыздар. Бүкіл отбасыларыңыз бен. Бұдан былай ауруханама бірде бір атахандарды кіргізбеймін. Гиппократтың антынан бас тартамын. Фенендоскопымды іле салам да кетіп қалам. Кеттім. Мыналардың естері ауысқан ғой деймін. Кезекшілікке келгенде не ішеді екен осылар? Тіпті фенендоскоп деген сөзде дұрыстап айта алмайды. Арда, мынаның несі ауысқан екен? Ол туралы ойлама сүйіктім. Екеуміз серуен деп қайтайық, сонда жеңілдеп қаласың. Жоға, оны дегенің. Сосын газ шығады, содан кейін сен менен жиіркенесің. Қалай ғана жиіркенеді екем сүйіктім. Тек жазылып кетсең болды. Ха, әке, сен келдің бе? Айықтың ба біраз? Мен суық суда тұрған қарбыз тәріздімін. Сыртым қатты, ішім суға толы. Мен тура бөрене сияқтымын. Жақсы. Олай болса, ғаниметке хабарлама жазып, ертең кездесуге шақыр. Қарым қатынастарым суып кетпесін, әзірге тіл табысып тұрсыңдар. Әй, әке, олай елге үйленсем. Мына үйлердің бәрін өз атымызға аударар едік. 5 миллион ақшаға ие боламыз. 5 миллион. 5 миллион. Жарайды. Әлгі құрғыр телефоны қайда? Қалтаңда. Тауып алдым. Қане, олай елге романтикалық бір жақсы хабарламашыз. Араласпай тұрныш отыр. Сәлем, қалың, қалай. Сенің жағдайың қалай. Не істеп жатырсың, әке? Сәлем, қалың, қалай, сенің жағдайың қалай деп жатыр. Әке, мұндай жасқа келген әйел соны түсінеді ғой деймісің, дұрыстап жаз, дұрыстап. Жастарға да солай жазама. Ал мен қазір ғаниметтің бойындағы жастықтың рухын қозғаймын. Мен оған сәлем, қалың, қалай, жаным. Қалың, қалай, жаным деп жазайын. Жаным дегеніңіз? Сәлем. Сәлем, қалың, қалай, жаным деп жаздым. Не бапты? Дұрыс емес бе? Сен басыңа не қиындық түспеді? Не қиындық түспеді? Қатты жаным ашиды тіпті. Еңді де тартып алды. Шынайы өмірде ондай болмайды, ғанимет әке. Саған хабарлама келді. Хабарлама ма, о, тауба, осындай уақытта хат жазған ес. Сәлем, қалың, қалай, жаным. Мұнысы несі, кім жазыпты? Бертев мырза жазыпты. Құрметті ғанимет ханым, қал жағдайыңыз қалай дейді. Аллаға шүкір, қалым жақсы деп жаз. Жоқ, сен маған бер. Маған хабарлама жазыпты ғой. Ыңғайсыз болар, өзім жауап берейін. Сечелік қалай жазам? Әріптері ұсақ-ұсақ қой, көріп тұрған жоқпын. Төбе, төбе. Мұнда жүрекшілер пайда болды ғой. Сүйіп тұрған ерінің сурет. Қызым мұнда ерінді көрсетіп тұр ғой, не істейін? Наны түзетші қызым, көмектесіп, көмектесіп жібер маған. Қане? Охо, бұл хабарламаны әлдеқашан жіберіп қойыпсың ғой, ғанимет әке. Рас па? О, алла, бөтен еркектің алдына ұятқа қалдым ғой, ұятай, ұятай. Ұят болды ғой, енді қайттым. Енді не істейім, сұмдық қой, мынау сұмдық қой. Қолдан келер қайран жоқ, ғанимет әке. О, тәубе, тәубе. Ал керек болса, екі күн өтпей жатмаған сүйіп тұрған ерінің суретін жіберіп тұр ғой. Немене сүйіп тұрған ерін жіберіп пе, ғанимет әтемізге қарай көр. Қызым, сенің алдында Пертев отыр, Пертев. Мен әйелді дәрігермін, мен жүрегін жаулай алмайтын әйел жоқ бұл фәниде. Жақсы, ақыры сылтау табылған екен, оған ертең кездесейік деп жаз. Содан кейін оны бір жерге алып барасың. Содан кейін мен ескі түсініктегі адаммын. Бірден үйлене салайық дейсің. Сендер үйленесіңдер, ал біз ақша санап отырамыз, содан кейін одан құтыла саласың. Құтыла салу менің жұмысым. Қара. Ертең қыз мұнарасына барып қыдырып
Қайтайық, сұлуым. Сұлуым. Сұлуым деген нес? Әке, тез өшіріп тұста. Өшірген несей? Мен оған жвертті қойдым. Жетті деген хабарлама келді. Жетті деп қойады. Сәчел, мен қарай алмайым. Қаттан қайстанып отырмын. Ятай. Ертен қызымның арасына барып қайтайық. Сұлуым. Сұлуым? Сұлуым нес? Сұлуым деп сен маған айттың ба? Жоқ, мен айтқан жоқпын. Ертен қызымның арасына барып, кішкентай шағалалар мен мысықтарды тамақтандырып қайтайық дейді Пертефаға. Солай дей ме? Көрдің бе қандай жақсы адам. Өте жанашыр, қайрымды жан. Көрген кезде бірден түсіндім, өте жақсы адам екен. Өте жақсы адам. Жауап берейін бе, кездесеміз деп айтайын ба? Жоқ, Сәчел, болмайды. Менің барғым келмейді. Бармаймын. Неге ғанимет тете? Шай ішер едіңдер? Сәчел, ол адаммен жақында ғана таныстым ғой. Бірден кездесуге баруға бола ма екен? Ел көрсе не дейді? Өсек таратады ғой. Ғанимет тете, сенің жасың қаншада, өзің не болар дейсің? Шай ішіп қайтасыңдар болды. Солай ойлайсың ба? Жарайды онда. Онда мен жазам. Ертең базарға бірге барып, саған жаңа кеңгеше қараймыз. Мәлкім шаштаразға барып, әдемі шаш үлгісін жасатырмыз деймін. Арда мен жемірен жек көрем, бірақ оған жаным ашиды. Баласына хабар беріп пе, ол да ана емес пе? Солай ғой. Жемірен ұмытшы жаным. Қазір бәрінен де сенің денсаулығың маңызды. Қалай, жағдайың жақсарды ма? Аяғың ауырып тұрса, оқалап берейін. Айт. Жеп қояйын ба сен? Арда маған осыншалық күтім жасап бәйек болғаныңа дән ризамын. Еркектер әйелдеріне қамқорлық жасамайды деп жатады ғой. Ал менен күйім төпті, жеркенбейді де. Жеркенбейді. Мен ризамын саған. Сүйістім, бәрі жақсы ма? Қаласаң мен бірнеше қадам алда жүрейін. Кетшер, қаншама романтикалық сөздер айтыңда бәрін жуып шайып тастадың ғой. Бар қане, кет, ұятсыз неме. Аяқ астынан менен жеркені қалыпты ғой. Сенсіз де жүре беремін. Жарайды, жарайды, соншалық шештен айтқам жоқ қой. Неге ашуланасың? Міне, осындай романтик бол. Саған сондай жарасады. Сіз де жүрсіз бе? Жеңілдігін берсін. Алла қаласа мына жерді мүн күтіп жіберерсіз. Онда сенің не шаруаң бар? Енді байғыз шалғыз шалғыз жүр қой. Ой, Алла. Не деген сымбатты жігіт едім өзім, а? Ғаниметке бұл хабарлама жазып едім. Бірден маған сүйіп тұрған ерінің суретін жібере салды. Тоқтай тұр, тоқта. Немене фиген сияқты сұлу келіншек тұрғанда, сол қаусақ балған. Ғаниметкен бірге үйленем бе сонда? Қартайғанда? Мұндай сымбатты жігітке обал емес пе? Обал болады. Антонио Бандерас сияқты сырбаз жігіт қор болғалы тұр ғой. Обалай, обал. Сол бір қаусаған кәрі кемпірмен кездесуге мен бармаймын. Болды, бітті. Телефоным қайда кетті, құрды. Экраны қазір. Бұған не болды өзі? Экраны неге қозғалып тұр? Тоқта, тоқта, бұлай. Міне бұлай. Мен сен сияқты. Әлгі, сен сияқты. Мен сен сияқты қаусаған кемпірмен не істейді екенмін, ғанимет. Сенің жанды фигенің қатқан келіншек. Мәссаған, нашалдың не сауысқан? Мәссаған, кімге мәссаған деп жатырсың? Мәссаған дегенім ғанимет еті, үйдің іші біресе ыстық, біресе суық болып кетеді. Мен далаға шығып келейін. Менің телефонымды алып қайда кетіп барасың? Қазір қайтарып беремін. Тәубе, тәубе. Зоқ әлепке. Не жазыпты? Сен сияқты қаусаған кемпірмен не істейді екенмін, ғанимет. Сенің жаныңда фигенің қатқан келіншек депті. Қарай көр. Сен өзіңді кіммін деп жүрсің оса? Өзіңде қалт-құлт еткен кәрі шал емессің бе? Осы жасқа келгенімде ғаниметте керемет әйел тауып бергенімізге рахмет айт.
әйел адамға қаусаған кемпір деп жазуға қалай дәтім барады. Біле білсең, ғанимет әте әлі қылшылдап тұрған әйел. Алла Алла. Мас боп қапты. Удай мас, дым сезбейді. Жарайды, бәрін реттеймін, Сечил. Уайымдама. Бұл істі маған қалдыр. Еш қиындық туындамайды. Өзім шешемін. Валкан келді ме? Жоқ. Оның көңілге жоқ. Қазір кеп қалады. Алла қаласа сендердің де бастарыңды қосамын, Сечил. Рахмет, әпке. Қалың қалай, Валкан? Жаман емес. Не болды, көңілгейін жоқ сияқты ғой. Ештеңе болған жоқ. Бір мәселе туындаса, маған айта беруіңе болады. Мен сен тыңдайым. Валкан, неге бұлай істейсің? Саған барынша көңіл бөлуге тырысам. Саған мүлдем бәрі бір ме? Мені қинай бермеші, Сечил. Әрине. Сенікі де дұрыс. Мен Эвсун емеспін ғой. Сен Эвсун емессің, Сечил. Ешкім Эвсун бола алмайды. Ақымақ. Сен өзіңді кіммін деп жүрсің, а? Эвсун саған қарайды ғой деймісің? Нең бар сенің, а? Жалғыз бір бұзылған көлігің ғана бар. Оның құны Эвсунның бір кешкасының ақысын төлеуге әрең жетеді. Кімсің сен, кімсің? Өзіңді сонша кіммін деп жүрсің, ал? Қалтасында көктейіні жоқ біреусің. Қолдан жасалған иісуді пайдаланасың. Шығыс әуенін тыңдайтын бір такси жүргізушісің. Эвсун үшін сен осындайсың. Есіңді жи. Есіңді жи енді. Ол сен тіпті көзіне ілмейді. Сын шенді. Сын. Балкан. Біз олар үшін ақшаға келгенде ештеңеден тайынбайтын жаман адамдармыз. Біле білсең, Эвсунды осы ауладан шыққан. Екеміз негізі бірге өскенбіз. Бірақ енді ол дәрігерлер сияқты боп кетті. Біз ол үшін түкке тұрғысыз, басық, бейшара, теріс асыған адамдармыз. Осыны түсінші. Келім. Ауруханада жатсам да, романтикалық көңілге сыйлағаның үшін, мені жалғыз қалдырмағаның үшін рахмет. Жаным, мен қашанда сенің қасыңда болам. Артаман жатшы. Не істегелі жатырсың? Қарай көрмін. Ей, сен не істегелі жатырсың? Ауруханада махаббат басқаша болады демексің бе? Бері қара. Егер мен бірдеңе білдіріп қойсам, сен тұрда терезен аш. Ал өзің креслаға жат. Жарай ма, жаным? Жақсы ма? Менің айтқаным істе. Мен сенің қасыңнан ешқайда кетпеймін, жан. Алаң болма. Бірақ терезен ашып қойға болады. Қанша айтқан, мен мұрным бар. Иіс сезем ғой. Эвсун ханым, қош келдіңіз. Сізге бірдеңе боп қалған екен деп зәрем ұшып кетті ғой. Тез жазылып кетіңіз. Жазылып кетіңіз, Эвсун ханым. Шамам жетті. Бұл жолда бәрін жеңдім, қыз. Үйде ешкім жоқ па? Мені қарсы алатын бірде бір Алланың құлы жоқ па? Бәрінің шаруалары бар ғой, жан. Алла Алла, олардың менен маңызды қандай шаруалары болуы мүмкін? Бәлкім сені ұмытып та кеткен шығар. Осыдан жазылайын, сосын ұмытқанды көрсетерім оларға. Көресінді көреді әлі. Алла Алла. Эвсун! Сендер мен алдап соққындар ма? Үйде ешкім жоқ сияқты. Қызым, қане? Кес ауғы, кет анашым. Ой, ханшайымым менің. Көп рахмет, періштем менің. Эвсун жаным, бір жерің аурама. Жоқ, тәте, бәрі жақсы. Тек тіккен жер ғана ауырады. Бірақ мен тағы да аман қалдым. Иә. Аллаға шүкір. Жаным, мен кеңсеге барайын. Сені сенімді адамдардың қолына тапсырдым. Бар, бар. Мені қалай құтқарсың, Атахандар компаниясында солай құтқар. Қане? Эвсуным,
Рұқсат етсең, мен де кетейін қызым. Бір шаруаларым бар. Аулаға барып, Зейнеп пен ғанеметті татуластырсам деп едім, қызым. Бара берсін, бара берсін. Қайтесін, кімге жақын болса да бізден аулақ жүрсін. Шешесі мен бе, басқа мен бе, оның кіммен татуласатыны бізді мүлдем қызықтырмайды. Қалай кесір сөйлейді, естідің бе? Ол мені заландыра бастады, онсыз да қолым қышып тұрады. Қазір көресінді көрсетем. Земе, отырғыз баламды, жақсылап арқаңды қас берем, бүкіл жеріңді тырнап тастаймын. Сен кімнің арқасын қасмақсың? Кімді тырнамақсың? Сенің арқаңды қасым, сенің. Тәте, Енешан, қойыңдар енді. Бірден ұрса кеткендеріңе. Жарайды, қызым, жарайды. Уайымдама, мен кетейін, жаным. Көріскенше. Қалаң болма, қызым. Менде бәрі жақсы. Сәттілік тілейм. Мехмет әмір әкем қайда? Өзінің кабинетінде, мүлдем көңілге жоқ. Жемір үшін бе? Иә. Қызым, сен тәйемен бірге дастархан басына бар. Торче, тамақ іш. Біз ағаңды алып келеміз, жарай ма? Бара ғой. Қане? Жүре ғой. Қош келді. Қош болдық. Бәрі жақсы ма? Қуаныштым. Көзің қалың қалай. Жемреден бір хабар бар ма? Жоқ. Бүкіл жерден іздеп жатыр, бірақ табылар емес. Аға, сен әдеттегідей маған ашуланып кететін шығарсың, білемін. Бірақ солай елге бола көңіл күйіңді сүрудің қажеті жоқ. Өтінем. Бері қара. Жемренің Эвсонды жарақаттаған Борхан деген адаммен бір байланысы бар екен. Ол Кенанның ластестермен айналысатын болуы керек. Демек, уайымдама дейсің ғой. Жемреге жандарын ашымай ма? Жанымыз ашиды ға, әрине. Жанымыз ашиды ға, әрине. Иә. Өкінішті. Екеуіңді де көргім келмейді. Кабинетінен шығыңдар. Қане? Шығыңдар деймін. Жақында менің сотым болады. Ол жерде маған неше түрлі айып тағып, түрлі қылмыстың мойныма іледі. Менің адвокаттарым сендерді куәгер ретінде алып бармақ. Ал сендер түсініктеме бересіңдер. Түсініктеме бергенде не деп айтасыңдар? Ай? Мысалы сен. Сен жарылғыш затқа қатысты. Не айтасың? Аға, мен қасірет жайлы тіпті білмейді екен. Рас па? Рас айтасың ба? Сен қасіретті білмейсің бе? Мен де. Зығырданымды қайнатпа. Қалай білмейсің? Сен Мехмет әмірден бұрыннан алмай жүрген кегім бар еді дейсің. Сондықтан да кемеге жарылғыш зат тастап кеттім дейсің. Бәрін өзім жоспарладым, ешкімен ақылдасқан жоқпын дейсің. Менің атым бомбалаушы Илидо дейсің, ұқтың ба, не дейсің? Соны мен не айтатын болдың? Менің атым бомбалаушы Илидо. Жарайсың, бомбалаушы Илидо. Мына сақалың немене? Ағаштан жасалған шөткі сияқты қолымды пісіп жатыр ғой. Алып таста сақалыңды, ал. Түріңе не болып кеткен? Өй, фетишко. Балам, сен не айтасың? Сен неге Бахардың бетіне күкірт қышқылын шашып жібердің? Айтсаңшы, балам, Бахардың бетіне неге күкірт қышқылын шашып жібердің? Сөйлесеңші, олым. Сұрап тұрмын ғой, сен не деп жауап бересің, айтсаңшы? Айтсаңшы, жылама, қане жылама.
Сен Бахарға ессіз ғашық болдың. Онымен кездескің келді, оқтың ба? Ал Бахар сені көзіне де ілмей қойды. Сондықтан ашуланып күкірт қышқылын шашып жібердің. Оқтың ба мені? Не айтасың? Жылама. Бұл қылмыстардан құтылуым үшін сендер жалған түсініктеме берулерің керек. Түсініктеме? Келістік пе? Ал енді айтып бер. Бағардың бетіне неге күкірт қышқылын шашып жібердің? Не деп жауап бересің? Ай? Аға, мен Бахарға ессіз ғашық болдым. Онсыз өмір сүре алмайтын жағдайға жеттім. Содан кейін бәрінен жалқында бетіне күкірт қышқылын шашып жібердім. Есің ауысқан ба? Қырағым ау, байғыз қыздан еш шаруаң бар? Оған неге қышқыл шашып жібересің? Жарайсың, жарайсың, жау аузыңда. Сен мұртыңды қалыңдатып жатырсың ғой. Бірдеңе жақпайсаңшы, былай жіңішке қып өсіруге болмайды. Қастеге мұрттан жалпақ бола ма екен, түзет мынаны, түзететін бол. Ал енді мені бұл қылмыстарға кінәлап көрсін осыздан. Балам, әлгі Бұрхан деген нақұрыс Евсунды жарақаттапты. Немене ол бір есу аспеді? Неге Евсунды пышақтайды? Менің Евсуннан ала алмай жүрген кегім жоқ. Аллаға шүкір ол қыздың беті бер қарады. Аллаға шүкір әйтеуір аман қалды. Ал сендер, неге осындайда ештеңе істей алмайсыңдар? Сендер неге бірде бір шаруаны тындыра алмайсыңдар? Не қылған нақұрыссыңдар өздерің? Не қылған нақұрыссыңдар? Ал Евсунға бірдеңе бақпаса ше? Егер Евсунға бірдеңе бақпаса қайтер едік? Оған бірдеңе болса не істер едік? Сендер бекер жер басып жүрген адамсыңдар. Бекер жер басып жүрсіңдер. Қолдарыңа түк келмейтін мұйғыларың шаң. Әрине? Нан мен пияз жеп, Айша сияқты әйелдермен қыдырып жүрсеңдер, солай болмағанда қайтсын. Онда бастарында бір шөкім миы қалмас. Телефонға жауап бермейді. Өкберен үшін көрсетіп жатқаны болар. Қызық әйел өзі. Таңғалам. Оны бір ренжітіп алсаң, қырсығы балады екен. Онымен тіпті ұрысуға да болмайды. Бұл ғанимет емес пе? Ана! Жұрттың көңілін көтеретін сырттегі қара маймылдан аумай қалыпты. Тоқта, Салих. Не болды? Ғанимет. Қыз. Сұлулық сонда не істеп жүрсің? Шашыңды сәндеп көзіңді бояп берген бе өзі? Салонға келмедім, шашымды сәндеп жақсылап бояндырып. Оңым қалай боп тұр. Сұлтан ханым, сен не мені қызғанасың ба? Құдай сақтасын, сен несіне қызғаным? Тәубе, тәубе, ғанимет ханым. Мен сені Зейнепке ертіп бару үшін келдім. Сен Зейнеппен татуластың ба? Татуластым. Біз анамыз ғой, кешіре білуіміз керек. Сен де жер. Бүгін барайықты бұл мәселені бір жола шешейік. Жоқ, кешір, Сұлтан. Менің бүгін бір маңызды кездесуім бар. Көп ұзамай Пертев мырзамен кездесемін. Не қылған Пертев ол? Пертев мырза Зухан мен Валканның әкесі. Кім дейді, кімнің әкесі? Айтып тұрмын ғой, Зухан мен Валканның әкесі. Естіп тұрмысың? Ғанимет ханым, немене есің ауысқан ба? Ол адамдармен неге шатысып жүрсің? Олар жұртты алдап арбаудың шебері ғой. Алла, ол адамда сенің не жұмысың бар? Зухал деген нағыз арсыздың өзі. Әкесі де содан асып түспесе кем емес. Сұлтан ханым, өзің не деген арам әйелсің? Елдің бәріне жала жауып жүресің. Өйткені өте нашар адамсың. Біле білсең, ол өте тәрбиелі, көрегенді адам. Не деген сөз ұқпайтын кемпірсің өзің? Сен де айтады екенсің, олардың бәрін өтірік істейді. Мен неге түсінбейсің? Не деген сөз ұқпайтын кемпірсің өзің? Бері қара, олар бар ғой, олар сенің соңғы тыйыныңды қағып алады. Әлі көр де тұр. Жетер, сенің ешбір сөзіңді естігім келмейді. Саған салса елдің бәрі арамза, өйткені өзің нашар адамсың. Сенің ішіңе жыландар яса алған. Сенің ішің бәрі толған шайтан. Не деп тұрсың? Тәрбие көрмеген жауыз әйел. Бері қара, тәрбиесіз мына елді алып кет. Оны көргім келмейді. Қане, бері қара,
Мені тәрбиесі де үші болмайды бесе күл паршаңды шығарам. Көресінді көресің. Есіңді жи. Алла, елдердің төбелесі. Ең сүйсініп қалайтыным осы. Бір-бірінің шашын жұлсы кен қане. Султан ханым. Султан деген кім? Әке, барда екеуін ашырады. Осы сәтті пайдаланып ғанимет тәтенің алдында өзіңді көрсетіп қал. Үлгерді, менің атым Пертев. Бұл не қылған адам? Не деген сымбатты еркек еді? Ылғи сымбатты жігіттердің мекеннен келген болар. Мәс саған. Нағыз арыстан екен өзі. Бәрі жақсы ма, жаным? Көп рахмет. Дер кезінде көмекке келдіңіз. Ғанимет ханым, бұл сізге мүлдем жараспайды. Пертеп мырза, бұл әйел мені көре алмайды. Сондықтан да ұрсысып қалдық. Қалай алмайсың, Ғанимет ханым? Пертеп мырза деген сіз бе? Мен султанмын. Султан ердемлі. Танысқаныма қуаныштымын, ханым. Таныс білскендерің жетер бізге тек, султаным. Жүр қане, султаным. Сізбен танысқаныма өте қуаныштымын, Пертеф мырза. Мен де қуаныштымын. Алып кет мынаны, Салих. Бұдан былай-былай елді көрмейтін болайын. Ғанимет, мен мұнда сенмен сөйлесу үшін келдім. Бірақ сен мені тыңдаған да жоқсың, сөзіме құлақ асқың да келмеді. Өйткені сені жолынан адасып қалдың. Сен Алла кешірсін. Тәрбиесіз алдымен өзіңе қарап ал. Алла мен емес сені кешірсін. Тәрбиесіз әйел. Пертеп мырза. Не күтіп тұрмыз, жарыңыз? Бауырым, сен керемет көріністен құр қалдың. Әкем Султанмен кездесіп қалдық. Маған келіп кетер не? Есің дұрыс па өзіңнің? Султан әкеме бір көргенен ғашық боп қалды. Қаласан ғаниметтен кейін Султанды да құрығымызға түсіреміз. Әпке, мен құйтырқылық жасап жоспар құрғаннан жалыққан тіптіпті мұндайды естігім де келмейді. Есіңді жи. Кешеден бері аспанда қалықтап жүрсің ғой. Бірақ мен сені жерге түсіремін. Саған не болды? Не болып қалды? Сөзіңді өзің қинап жүре бермексің бе? Керек болса адамдарды бопсалаймыз, жоспарда құрамыз. Басқа қалай ақша табады екенбіз енді? Жалпы Евсон деген әйелді ұмытшы. Ұқтың ба? Ұмыт. Көресіңдер осыдамыз. Валкан, ешқандай ақымақтық жасаушы болма, Валкан. Валкан, Валкан, Валкан. Гүлім менің. Гүлім менің. Кенан, сен тағы не істемексің? Бұлым менің естеппін сонша. Мен не істедім? Сен Бахарды өлтіру үшін адамыңды жібердім. Ал ол Эвсонды пышақтап кетті. Эвсон бір өлімнен қалды. Не екен білесің бе? Өйткені қызы мен сіңілін құтқармақ болды. Кенан, Эвсон енді бұрынғы Эвсон емес. Ұқтың ба мені? Ол менің ұлымды ақылға салып адам қылды. Маған немере сыйлады. Эвсон менің отбасымның бір мүшесі. Бахар да солай. Менің отбасымдағы адамдардың ешқайсына тиісуші болма. Бері қара. Көзіме қара менің.
Сені елдің бәріне қиянат жасауға құмарсың. Айт, неге бәріне зияныңды тигізіп жүресің? Бер қарашы, Евсонға зиян тигізейін деген ойым болған жоқ. Он мен еш кикілжінге келген емеспін, ол маған еш жамандық жасаған жоқ. Көрмейсің бе? Ылғи күнәсіз жандар зардап шегеді. А? Көрмейсің бе, Кенан? Жетер енді. Менің отбасындағы адамдарға тиіспе. Бұдан былай менің отбасындағы адамдарға зиян тигізуші болма. Бұл егес аяқталады. Бұл соғысты сен аяқтайсың, Кенан. Сен соны қалған болсаң, онда уәде берем. Мен саған уәде берем, бұл соғыс аяқталады. Бер қара, көп ұзамай мен бұл жерден шығам, еркіндікте жүрем. Саған уәде берем. Ешкімге де тиіспеймін. Көр де тұр. Тіпті атышке де жоламаймын. Қыз қайда? Менің тілімді алып кетіп қалған болар.